Қайырлы күн, достар. Маған жиі келетін сұрақтарға енді бұдан кейін осылай видео түсіріп, жауап ретінде постқа салып отыруды жөн көрдім. Ең керемет қызық сұрақтың бірі, жалпы келген сұрақтардан сату өнері активке жатады ма, пассивке жатады ма деген сұрақ бір қызық сұрақ болды. Әрі мен де осы уақытқа дейін оны біраз ойланбаппын, тереңіне барып, және мен оны ойланып мағынасын түсінген кезде мен уже осындай сату өнерінің білімдеріне ақшаны салуды аямайтын болдым. Көптеген менде оқитын оқырмандар, сатушылар оның құндылығын, маңыздылығын түсінбегеннен кейін кейде ақшасын төлеп қойса да оқымайтын бір сондай әдет бар, мен таңғалам. Соны мен қазір түсіндіру мақсатында осы актив па, сату өнері пассив па, қайсының қатарына жатқызам, сол сұраққа жауап бергім келіп отыр. Жалпы актив пен пассивтің айырмашылығымызды түсініп алсақ, онда біз бұны қайсының қатарына жатқызатынымызды анықтап алатын едік. Пассив дегеніміз ол бір затты, мысалы, сатып алсаңыз, машина сатып алдыңыз, да, мысалы, если ол сізге табыс алып келмейтін, шығын әкелетін болса, мысалы, машинаға сіздер жаңдай бензин құясыздар, иә, оны жөндетесіздер, оны кейде бұзылып қалса істетесіздер, краскілетесіздер. Если ол алған затыңыз жаңдай шығынды жейтін болса, немесе шығын жемейді, мысалы, мебель алып қоямыз, ол ешқандай шығын кетпейді, бірақ оған ақша салдық, иә, онда ол пассивтің қатарына жатады. Мебельдер, если машинаны сіз такси мақсатында пайдаланатын болсаңыз, ақша түсіретін болса, ол онда активке өтіп кетеді. А көпшілігі машинаның өзінде негізі пассивке пайдаланады, яғни шығын шығаратынға. Немесе жаңа мебель бір рет ақша саласыз, бірақ сізге ақша алып келмейді, ол тұрады. Ол, значит, пассивтер қатарында. Актив дегеніміз не? Актив ол сізге ақша алып келетін. Сіздің салған дүниеңіз сізге ақша алып келетін болса, онда ол активтер қатарына жатады. Көбіне кәсіпкерлер өзінің ақшасын активке салады, чтобы ол оны ақшаны әкеледі, ақшасын көбейтеді. Мысалы, бұл сату өнері білімі мен активке жатқызар едім. Неге? Сату өнерінің біліміне ақша саласыздар, ол миыға құйылатын информация, инвестиция. Сіз өзіңіздің миыңызға жасаған инвестиция. Ол сізге клиенттермен сөйлесу арқылы әрбір сөйлескен кезде және болашақта сіздерге ақша алып келеді. Если сіздің миыңызда сату өнері білімі бар болса, онда сіз табыс таба аласыз деген сөз. Адамдарға сатасыз, сатқан кезде сізге ақша келеді. Демек, бұл білімді біріншіден ешкім инвестицияңызды ешкім тартып ала алмайды, миыңызда сақталады. Екінші, ол сізге үнемі табыс алып келеді. Және үшінші, ең бір кереметі, бұл инвестициямен сіз достарыңызға, таныстарыңызға, өзіңіздің сатушыларыңызға бөлісуіңізге болады, чтобы оларға да ол білім табыс алып келу үшін, сату өнерін білімі. Актив деген сол нәрсе. Сату өнері білімі, демек, ол біздің өзіміздің миымызға жасаған инвестиция, ол сізге қазір және болашақта табыс алып келеді және табысыңызды еселейді. Көп деген компаниялар неге сатушыларын оқытуға шақырып жатады мені? Себебі олар бастықтары түсінеді, осыған инвестиция салса, білімге, сатушылардың біліміне инвестиция салса, ол өзіне 2 есе, 3 есе, 10 есеге дейін қайтадан артып келетін түсінеді. Себебі сатушы 100 мыңға сатып жүрген сатушы 500 мыңға сататын болады, жаңа білімі миллионға сататын болады. Компанияға да, сатушыға да бұл табыс алып келетіндіктен көптеген компания бастықтары бұл инвестицияны түсінеді. Оны сатушыға бір телефон алып бергеннен көре, оған бір жандай сыйлыққа, сатушысына, немесе жаңа Дубайға сыйлық жасағаннан көре, оған біліміне инвестиция салған, оған да өзіне де алып келетін актив болғандықтан көптеген кәсіпкерлер ақшасын активке салады екен. Актив пен пассивтің айырмашылығын енді сіз де білесіз. Енді өз ақшаңызды сіз қайда салып жүрсіз? Активке ма, әлде пассивке ма? Комментарияға жауап бере кетіңіздер, сіздердің пікірлеріңізді білейік.